Assalamu alaikum, köz qaraqtı görermen. Bu Kazakstan tarih portalı және тарихи квиз интеллектуалдық ойыны. Менің атым Нұрлан Нұрыш. Ендеше қонақтармен танысайық, сосын бастаймыз. Бахтияр Хамид, журналист, балықшы және блогер. Ең сүйікті мақала ет-етке, сорпа бетке. Сүйікті тағамы жылқы еті. Аңыз бойынша Астананың бүкіл жылқылары Бахтиярды көрсе, бет ауған жаққа шаба жөнеледі екен. Бүгін қарсыласын жеңе ала ма? Ұлағат Ханзада, редактор, этнограф және ақын. Ашпаған есігі кірмеген тесігі жоқ. Білмегеннен білгені көп, өмірден түйгені көп. Ұлағатты көрсе қасқырлар қашады екен. Адамнан көрі аң құсты жақсы көреді. Ендеше бүгінгі ойында неше ұпай жинайлады екен, бірге көрейік. Ассаламу алейкум, қалайсыздар, халдеріңіз қалай? Қалай жеттіңіздер бұл жерге? Жеттік, жаман емес. Қаланың іші ғой. Қаланың іші, иә. Дұрыс, көңіл күйіңіз қалай жалпы? Настрой қалай ойынға деген? Оке. Енді настройдың қандай екенін білмеймін, бірақ әйтеуір мына формат қызық болғаннан кейін жаңа Бахтияр айтқаннан кейін келейік көрейік деді. Дайындалып келдіңіздер ғой, сақадай сай тарихты еске түсіріп тарих парақтарын ақтарып қайта қайта деген сияқты. Ондай дайындық деген нәрсе болған жоқ. Ойымызға не түседі, әуелі алла сөз салса көрерміз деп отырмыз. Мінекей дұрыс. Енді Бахтияр, ұлағат, сіздердің туған жерлеріңізді білгім келіп тұр да. Қай жерден екенсіздер? Ол жердің мысалы тарихқа жалпы тарихи орындары болса, оған қаншалықты көңіл бөлінген деген сияқты. Енді мен өзім осы Ақмола деп айтамыз ғой, қазіргі Астанамыз. Соның дәл жанында дейік, Қорғалжын деген құтмекен бар, біз сол жақтан боламыз. Енді тарих дегенде ол жерде әркім әртүрлі әңгіме айтып атады. Аңыз дейсіз ғой көбінесе. Yeah, yeah. Енді ең білетіні сол Мәриям Жагорқызы шығар, Дударай әнімен бүкіл қазаққа танылған. Сол өлкеден, сол елденбіз. Ұлағат, өзіңіздің туған жеріңіз қандай тарихи тұлғаларды білесіз? Мен өңірімізде Сыр бойының қазағымын, Қызылорда, Шиелі ауданы. Қорқыттың қырқыншы ұрпағы болды. Қорқыттың тікелей ұрпағы мінекей. Тарихи тұлғалар дегеннен білмеймін, енді мынау мынау деп жүріп кетті деп айту. Енді Қызылордан бәріміз белгілі, иә? Сырдың елі, жырдың елі, сол жырдың елінен шыққан қазақпыз. Тамаша, ендеше бәке сізге қиындау болатын сияқты. Өте қиын. Өте қиын болатын сияқты. Бұл да жатып жатыр негізі, үндемей тұрып бірақ. Және тағы бір айтатын кетсе, мен Түркістанның азаматымын, кішкене жақындау дегендей. Жақын отырмыз ба, байқадым. Бір жағынан жақын отырмыз дегендей дейсің. Қалжың, оның бәрі қалжың әрине. Жақсы, ендеше бір ойын шартымен түсіндіріп өтейін, иә? Тез-тез. Бізде үш кезеңнен тұрады. Бірінші кезеңде логикалық сұрақтар, енді квиз ойыны болғаннан кейін, оған тезірек жауап бересіздер. Бір ұпайдан дұрыс жауап берсеңіздер. Екінші кезеңде 5 сұрақ тарихқа қатысты болады. Бұл жерде енді 4 нұсқамен болады. Нұсқаны таңдайсыздар, соңынан оқып болғаннан кейін күте тұрасыздар. Содан кім бірінші жауап береді, соған бір ұпай. ОБТ-дағы сияқты ғой. ОБТ дәл ОБТ-дағындай, ешқандай қиындық жоқ. Және үшінші кезең, өте маған ұнайтын кезең, ол суретті сипатта деп аталады. Тарихи тұлғалардың суреттерін көрсетем. Кім бірінші жауап береді, аты жөнін тапсаңыздар бір ұпай. Ал егер де толыққанды биографиясын айтамын, немесе тағы бір факты білемін ол кісінің өмірінен десеңіздер, 2 ұпай қосып береді. Сонда біз қазір екеуміз екеулік. Иә, екеулік қарсыласыздар. Қарсыласыздар. Бір-бірімізге қарсылас, мен жай модератор рөлінде. Жақтас деген нәрсе жоқ. Жақтас. Мен ғана жақтаса аламын. Негізі 100 метр кросс жүгіруде жеңіп кетуші едім, бұны енді кәдімгідей қалай болады екен. Көрген сізге қиын болады, иә, сыр елінен, жыр елінен келіп отқаннан кейін. Жақсы, ендеше бастайық қой, иә? Баскет. Жақсы, бірінші кезең. Бірінші кезең бірінші сұрағы. Бір бұқа 5 литр сүт беретін болса, 5 бұқа қанша литр сүт береді? Бұқа сүт бермейді. Неге жауап бермеңіз? Енді белгілі нәрсе болғасын күліп. Енді бұл логикалық көрініс, бұны білмей қалатын адамдар да бар негізі. Жақсы, дұрыс. Бахтияр, бір ұпай. Құтты болсын. Екінші сұрақ. Саябақтың ішінде 6 орындық тұр. Оның екеуін бояп қойды, саябақта неше орындық қалды? Алтау ғой сол. Иә, дұрыс. Бұл жерде міне маңыздылығы сол ғой, тезірек шапшаңдық танысаңыздар, соған бір ұпай береміз. Дұрыс, бір деп қойғанда ұлағатқа қарап тұрдым да. Енді сен жауап бер деген сен. Жауап бере аласың ба дегендей ба? Сосын мен киліккен жоқпын. Енді менің де миссиям ол соңына интрига ұстап тұру ғой, сондықтан кезек-кезек. Жақсы, бір де бір ұпай, өте тамаша. Үшінші сұрақ. Үш аңшы 3 сағатта 3 үйрек аулап алатын болса, 9 аңшының 9 үйректі аулай алу үшін қанша сағат керек? Менің ең осал жерім бұл есесең. Бұл жерде енді математика, логика деген сияқты есеп қисаптыр. Шахматист болу керексің.
3 аңшы 3 сағат дейсің. 3 3 сағатта 3 аңшы 3 үйрек аулайтын болса, 9 аңшының 9 үйректі аулай алу үшін қанша сағат керек? Енді дәл жаңағы шарттағы белгіленген жүйе бойынша 9 сағат. Тамаша, логика жазыңыз. 9 сағат? Жоқ. 3 аңшы, 3 аңшы. Енді 3 аңшы 3 сағат деп отырған жоқсыз ба? Енді қанша сағат талап етеді? Ердар, біліп отырсың сен, иә? Әлбетте дегенде, былай қарап тұрғаныңды бір қолыммен көрсетші қанша екен. Дұрыс. Ернар саған бір ұпай десең. Ернарға берейік сол ұпайды. Ернар десең. Жақсы. Соң үш күйін санайын тауып көрсеңіздер. Бір, екі. Айта салайын. Үш. Мына санаған өзімде подсказка бар. Санап тұрмын ғой. Соның өзінде подсказка бар. Дұрыс. Жер бал санамай ақ қояйық, ұпай санамай ақ қояйық. Көп айтылды. Жақсы. Төртінші сұрақ. Көк орамалды суға салсаң не болады? Су болады. Дұрыс. Өйге осындай логикалық сұрақтар. Жақсы. Тамаша, 2-1 есеп. Соңғы сұрақ, бірінші кезең соңғы сұрағы. Қала мен қаланы қосады, бірақ қозғалмайды. Ол не? Жоқ, жоқ. Дұрыс. Олағат бірінші. 2-2 есеп. Жаман тартыстан болып тұр. Жақсы. Ортада тапқанбыз сонда. Бұл енді бұл кезеңнің атауы қыздырма сұрақ дейді, кішкене ойынға кіріп алу үшін деген сияқты. Ендеше құрметті көрермен, сіздер жауабын тапсаңыздар, комментарийден бөліп комментарийге кіріңіздер. Егер қонақтардан тезірек жылдам жапсаңыздар, бірден жазып кетіңіздер. Тек бізді жамандамаңыздар. Жақсы, бірінші сұрақ. 1905 жылы Дулатұлы қазақтың зиялылары белсене қатысқан саяси шеру өткен қала. Нұсқалары. А. Қарқаралы. Б. Түркістан. С. Талдықорған. Д. Орал. Қарқаралы. Сіз білетініңіз не? Жоқ, ойланатын. Ойланатын. Дұрыс. Жақсы. Ұзағыра ойланатын да тұрмын ғой. Сізге осылай бағдарламалары көп шығып тұру керек шықты. Жақсы. Жақсы, бір ұпай, бәке өте тамаша, қарқаралы, дұрыс. 1822 жылғы жарғы бойынша округтерді кім басқарды? Губернатор. Жоқ, тоқтаңыз, мен оқып қойын. Ойыншарды ойынша соңына дейін тыңдаңыздар. А. Билер. Б. Аға сұлтандар. С. Ешкім басқармады. Д. Ауыл ақсақалдар. Аға сұлтандар. Аға сұлтандар. Кім бірінші айтты? Жоқ, бірге айтқан сияқтысыздар, бір ұпай қосып берейін, иә, дуэт болыңыздар. Өте тамаша. Үшінші сұраққа келдік. 1855 жылы Петербургте күміс медальға ие болған күйші. А. Жамбыл Жабаев. Б. Тәттімбет. С. Құрманғазы. Д. Шомышбай. Құрманғазы. Жоқ. Дәулеткерей. Жоқ. Дәулеткерей деп айтқан жоқпын. А. Дәулеткерей. Өзім Дәулеткерей болған шығармын. Жақсы. Так, нұсқа бойынша Құрманғазы дедіңіз, иә? Онда Тәттімбет қалады. Тәттімбет, иә? Дұрыс, Тәттімбет. Өте тамаша. Төртінші сұрақ. 1881-1884 жылдары Қазақстанға қоныс аударған ұйғырлар саны. Өте қиын сұрақ болуы мүмкін, бірақ жобалап тапсаңыздар болады. А. 47 мың. Б. 45 мың. С. 46 мың. Д. 50 мың. Ойланыңыздар енді. Бұл енді қиын сұрақ болғаны ешкен. Колпаковскийдің алып келген несі бойынша. Иә, иә. Сол 47 мың шығар деп ойлаймын. Енді жобалап мен араларын көп қып жазған жоқпын, иә? А нұсқасы 47 мың, Б 45 мың, С 46 мың, Д 47 мың. 47 мың дейді. А нұсқасын алыңыз. Бәке, сіз? Бірінші А нұсқасы. Ол да 47 мың ғой. А, ол да 47 мың. Онда келесі, содан кейін сосын. Бұл жерде наугат болып тұр ғой. Иә, иә. Жақсы, 45 мың дейміз, иә? Так, дұрыс жауабы Б нұсқасы 45 мың. Дұрыс. Енді тарихта жазылуы бойынша тиімесе бұтаққа деген жауап жақсы екен негізі. Жақсы. Енді екінші кезеңнің соңғы сұрағы. 1910 жылғы Столыпин реформасының сипаты қандай болды? Яғни идеологиясы. А. Саяси. Б. Экономикалық. С. Аграрлық. Д. Спорттық. Аграрлық. Дұрыс. Біліп отырсыз, иә, бірақ енді ұлағатқа жол беремін деген сияқты. Кішкене жетіп алсын деп отырғанда тұрмын ғой, иә. Соңынан ерген бауырларға көмектесу парызымыз ғой. Жақсы, бәке, сіз енді осы аграрға жақын адамсыз, иә, аграрияға, иә? Өсімдікпен айналысасыз, ауыл шаруашылығымен айналысасыз, иә? Осы жағын айтып берсең. Бәрі біледі ғой, соңғы жылдардағы қуаңшылық қалай болып жатқанын. Егіннің шығымы, жазда жаңбыр болмай, күзде шелектеп құйып, соның бәрі. Жыл сайынғы мәселе ғой, олай былай қарап тұрсаң. Иә, енді позитив жағына келсек, иә? Қандай позитив жағына енді бұның барлығы бізді неге итермелейді? Жаңағы суды үнемдеуге, жаңа ылғал сақтау технологияларын өндірісте пайдалануға, соған қайта өңдеуге жетелеу. Иә.
со жагынан энди бир плюс бар деп ойлойм өз басым. Экинчи бир нерсе, бул жерде мына 20-шы жылдардын башынан баштап келе жаткан казак коомун мейлинче титиретип, коркутуп башкаруу жүйөсү бул тың игерүү кезинде де жүзөгө ашты. Оган бир гана мисал, жана бактердин тууган жер Коргалжын көлү менен Коскөл дейтин эки көлдө халык балык аулап жемиш үчүн, жана эгинге элеге бармай коймасын деп Коскөлдө да, Коргалжында эки жагынан жанагы трактор менен бөгөттөрдү бузуп жырып жиберген. Далага сууну жай жазылып жаткан, жазып кагызып жетип, сүйүп калкташтан кырган жагдайлар болгон. Бул да тың ийгерүүдүн биз айтпай жүргөн көптөн бери эскермей жаткан, тарыхчылар эскермей жаткан бир зардабы десек болот. Мынакей, сол кезде силер өмүр сүргөн кезде мүмкүн жакшы кеңеш болуу мүмкүн эле, э? Жок, мага дарылып кетет. Ол кезде атылатын адамдардын катарында, өткөн себеби проблеманы атылатын адамдардын катарында болот эдим дейсиз ба? Болот эле, өткөн себеби мынадай го, проблеманы ким көрө алат? Ол проблеманы шешүү жолдорун көрүп турган адам. А аны шешүү жолун көрмөгөн адам проблеманы эч качан айтпайт да. А кез келген коомдо, кез келген авторитарлык бийликке проблема чечетин адам оган кажет эмес. Көп жагдайда, көп жагдайда. Мен жеке субъектив улага сол кезде болгондо бирден жер аударылат. Бирден жер аударылат, атылат. Сосын осы багдарлама барысында биз мынау ким деп айтып артынан жоқ. Бәлкім, я, дұрыс айтасыз. Жақсы, құрметті көрермен, осындай жеңіл, керемет көңілді нотада келесі кезеңге өтеміз. Ал құрметті көрермен, біз үшінші кезеңді бастаймыз. Қалай дайынсыздар ғой? Суретті сипатта деп аталады. Тарихи тұлғалардың суреттерін көрсетемін. Өте қиын сұрақтар. Бұл арнайы біздің тарихымыздан сіздерге special for you, яғни арнайы сіздерге, сіздерді қинасын деді. Неге екенін? Не үшін екенін? Кейін сұрап аламыз. Жақсы. Кімнен бастаймыз? Бұл жерде 5 сурет болады. 5 сурет сіз көріп қарап отырсыз ғой. 5 сурет болады. Кезек-кезектен көрсетемін. Ал соңғы суретті ортаға тастаймын. Ортаға кім бірінші болады, соған. Жеңіліп жатқан адамға жеңілдік берейік, бастайық. Жақсы, жеңіліп жатқан. Я, Ұлағат мырза, сізден бастаймыз. Ал жақсы. Мына суретті көрсетейін. Не келді ойға? Кім келді ойға? Бай, құрметті көрерменге де көрсетіп қояйын. Бұл кісінің есімін тапсаңыздар, комментарийге жазып кетіңіздер. Бізге лайк қойыңыздар деп. Алаш арыстарының бірі. Алаш арыстарының бірі, иә, енді. Саңғар Кәрімхан алаштанушы болғаннан кейін, өз тақырыбына өз саласын деп. Дұрыс қой. Енді сіздер келет дегеннен кейін, ол кісі менің суреттерімді ысырып тастады да, мына суреттер болып қойды, осы кісілердің суреттері. Ана суретке қатысты мен нақты ештеңе айта алмаймын, иә. Енді білмеймін. Айта алмаймын. Біреу тани ма мына кадр сыртында? Білем, Сүлейф емес па? Жоқ, содан басталады. Жақсы, енді ешкім таппай отыр, иә? Өзім айта салайын, иә? Кім? Жоқ, Сванияр да емес. Бұл кісінің аты Сейіт Баттал Мұстафа Ұлы дейді. Бұл жерде мынадай жайт бар ғой, алаш қозғалысына жалпы мүше болған 200 мыңдай адам ғой, 200 мың мүшесі болды. Бұл кісілердің енді көбісі біздің енді есімізде қалған, насихатталып жүрген енді бірнеше бір 10-20 адам кісі бар да. Сол ғой, сол ғой. Иә, сол. А бұл кісілерде енді көп тарихқа жазылмай жүр, иә? Жоқ, тарихқа жазылмай жүр. Біздегі мынау көз ашық деректердің барлығында бар дүниелер ғой. Бар, бұл кісі туралы. Бірақ енді көп насихат болмайды дегенім. Иә, насихаты жоқ. Бірақ бұл кісіні білесіз ғой сіз, иә? Аты жөн. Жоқ, аты жөн енді нелер, бірақ енді нақты суретімен мынау деп жаза басып танитындай. Мен бірінші ойыма келген мысалға Ғани Мұратбаевтың сол ана 21 жасында неге пленум сайлауына келген кезде суретіне ұқсайды екен да. Бірақ мен ол емес дейтін себебім жас шамасы сәйкес келмейді. Мына жердегі жас пен ол жердегі жас екеуі екі бөлек. Сондықтан мен үнсіз қалдым. Жақсы, енді ешкімге ұпай берілмейді бұл кезеңде. Заңғарға беріледі ұпай. Заңғар, иә. Заңғарға сәлем жолдап қояйық. Бізді көріп отырса. Жақсы, енді Бақтияр, сізге мына суретте кім деп ойлайсыз? Ойпырмай. Заңғар біраз сөз естейтін болды ғой. Заңғар, заңғар. Тайындар бар ма? Барлығы бастарын шайқап отыр. Мынау енді біздің бағдарламаның тарихында болмаған нәрсе. Ешкім таба алмай отыр. Білмейді екен. Ол архивтерден алып шыққан ғой. Иә, ол зерттелмеген. Енді бір айтып кететін, есімі де тегінде бас арпы мамадан басталады. Есімі де мамадан басталады, тегі де мамадан басталады. Оғын болып екен.
Мустақым. Мустақым. Білмейсің. Алдыбаев дегенсің. Мустақым ғой. Алаш арысы, сонда ғылыммен айналысқан алаш қайраткері осы кісі. Жақсы. Саңа бізді қинады негізі. Тек сіздер емес, мені ғана. Так. Лағат сізге мына суретті көрсетейін. Қаз осы бағдарламадан кейін Заңғар Кәрімханға хабарласыңыздар сіздер, ия? Бар өкпелеріңізді сол кісіге айтыңыздар, маған емес. Өкпе айтатын емес, өкпені өзімізге айтуымыз керек. Ия, дұрыс айтасыз, ия. Енді әзіл ретінде айтып отырмын. Алаш тақырыбын тендеп зерттемей, білмей. Жоқ, ол енді біздің міндетіміз емес қой, енді жалпы дегенім ғой. Десе де бірақ біліп жүру біздің... Білмеймін мен нақты. Білмейсіз, ия? Мен де білмеймін. Сондықтан білмеймін деген нәрсе оны бәлен деген демеймін. Мен де білмеймін, қазір көріп отырмын. Жақсы. Ғабдул ғазиз Мұсағалиев дегенсіз. Ғабдул ғазиз Мұсағалиев дегенсіз. Жақсы. Бізге қазір анда көрсететін суреттің бәрі. Бір заманда түсірілгенмен ешқандай ақпарат. Мына кісіні білесіз енді, Бақтияр, сізге ғой, сіздің кезеңіз. Мына кісіні білу керек сіз. Құрметті көрермен, сіздер де бұл кісінің есімін тапсаңыздар, өмірбаянына қатысты бір ақпарат білсеңіз. Жоқ, ол келмейді. Бұл енді не ғой? Бұл енді көптен насихат алып жүрген кісі. Бұл да Заңғар Қарымханның шығармашылығына байланысты. Сералин бөкен қайсы. Екеуі де емес деп ойлаймын. Бұл жас кезіндегі сурет. Бұл жас кезіндегі сурет. Сосын Бақтияр, сіз жаңа бір кісінің есімін айтып қалдыңыз. Осы кісі сол. Біләл Үсен. Иә, Біләл Үсен. Сұранып тұрмын да андай. Жақсы, өте тамаша. Бұл кісі туралы ақпарат білесіз ба? Біләл Үсенов жайында ма? Білсеңіз, еміс, бірақ керемет бір. Бір екі ақпарат, факт айтып кетсеңіз, может, дәйектер болса, өмірбаян. Ғылыммен айналысқан. Ғылыммен. Қай жерде туған деген сияқты болсын. Біз қазір абсурдный ақпараттар айтамыз. Жақсы. Енді бір ұпай Бақтияр сізге. Үшінші кезеңнің алғашқы ұпайы Бақтиярға табысталады. Жақсы. Енді ең сізге, екеуіңізге ең соңғы сурет болсын, 5-ші сурет. Бұл кісіні бірден тауып аларыңыз керек. Бірінші құрметті көрермен көрсетіп өтейін, сіздер тапсаңыздар, біздің қатысушыларға дейін. Жазып кетіңіздер, сіздер. Лағат сізге бұл арналады. А, жоқ, екеуіңізге арналады. Өзі Лағатқа ұқсайды екен. Шейіс Бақтиярға келеді екен десең. Жеңісті Бақтиярға бердім. Жауабыңды өзіңе. Жарайды, бір нәрсе айтайын, соны бірден табасыздар. Астана қаласында көшесі бар. А, болды. Үшке дейін сайын, бір жайын. Ай. Бір. Айт, айт. Екі. Үш. Қосшығұлы. Е, дұрыс. Қосшығұлы. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Қалай білмей қалдыңыз соны? Бүкіл Астананы жаяу аралап шыққан адам ғой. Шаймерден Қосшығұлы ғой. Бұл кісіге ақпарат беріп өтсеңіздер, кім қалың біздің көрермен? Менің білуімше ол осы Астананың кезінде өте ауқатты адамдардың бірі болған. Меценат болған, қазіргі тілмен айтқанда прогрессивті сол замандағы қазақтардың бірі болған, көзі ашық, яғни сосын мына жаңағы ғылымға, сосын индустриализацияға мен білуімше көп көңіл бөлген. Тіптен осы бір жерден оқыдым ау, мынау автоконцерн, автомобиль құрастыру мәселесіне осы кісі, яғни Қазақстанға осы өндірісті алып келем, соны дамытамын деген алғашқы адамдардың бірі. Мектеп ашқан инженерлер, инженерлер жинағысы келген, бірақ олай жүзеге аспай қалды. Жүзеге аспады. Иә, ол кезде аумалы төкпелі заман, жаңағы революция болады, анау болады, мынау болады, сол ақырсында жаңағы бас-басымен қайғы болып кетеді ғой бәрі. Е, газет ашқан осы өңірде, иә, өте сондай білікті, ауқатты кісі болған сол заманның. Жақсы, өте тамаша. Екі сіз атын таптыңыз. Және бір ақпаратты айтып өтті, сол үшін екі ұпай қосып берейін енді. Ренжімейсіз ба? Кімге? Бақтиярға ма? Бақ жеңісті тұтасымен берсеңіз де қарсы емес. Ол екен бір дым қалмады ғой. <қ
Ал құрметті көрермен, мінекей біздің тарихи квиз интеллектуалдық ойынымыз өз мәресіне жетті. Есепті айтаймыз ба, айтпаймыз ба? Жарайды, айту біздің міндетіміз. Жарайды. Бақтияр. Жеңіске жетіп тұр ғой, тоғыз. Ұлағат, ұлағатта 3 ұпай, Бақтиярда 9 ұпай деді. Жеңіс құтты болсын, мәке. Өте тамаша. Осыдан кейін сені мен енді қалай сөйлесем? Жоқ, мен сіздермен қалай сөйлесем десең, үшінші кезең бойынша. Енді үшінші кезеңде көп нәрсе енді... Әлі де Заңғармен сөйлесіп алу керек қой. Заңғарға хабарласыңыздар міндетті түрде. Біздің үшінші кезеңнің спонсоры Заңғар Кәрімхан болатын. Рахмет сізге. Көп рахмет. Иә, Заңғардың кім екенін ашып айту керек шығар бұл жерде. Көрермен. Иә, көрермен түсінбей қалды. Мен сіздер жақын доссыз. Біз Заңғар деп отырғанмен, ол ел жұрт қай Заңғарды айтқан Құдай біледі ғой. Енді көрермендер үшін ақпарат болсын деп айтайық. Заңғар Кәрімхан деген біздің мына Ұлағат екеуміздің курстасы досымыз, группаласымыз, кәсіби тарихшы, осы тарих. Алаштанушы. Алаштанушы көбінесе. Иә, сол оң жамбасына келетін тақырыптан бізді аямай жаңағыдай небір қиын сұрақтардың астына алып отқан жай бар. Заңғар өзінің жасап жүрген, зерттеп жүрген жұмысының нәтижесін әлі де талай жерден көре береді деп ойлаймыз. Бірақ көпшілік Заңғардың жазған дүниелерін тереңірек ізденіп оқу керек деп кеңес беремін. Олардың қатарында екеуміз де бармыз ғой. Енді көпшіліктің ішіне кіріп Заңғар Кәрімхан деп бір еске алу кеші болып қалды. Әдейі түрін түсісті ғой.